Испанияда бала туу көрсөткүчү жыл сайын 10%-ке азайып, демографиялык көрсөткүч ел тарыхындагы эң төмөнкү деңгейге жетти. Бул тууралуу Улуттук статистика институту маалымдет. Осылайша Испания туу көрсөткүчү боюнча Ирландия менен Италиянын катарына косулду. Толугураак Аида Кыдырбай айтат. Жасы 45-тен асқан Клаудия Гарсия есепші болып жұмыс істейді. Ол қазір күйеуге шығуға асықпайды, себебі бала тәрбиесіне келгенде елу қағидатын ұстанады. Яғни күйеуі де бала бағып, Клаудияға тең дәрежеде қолғабыс жасауы тиіс. Ал ондай азамат әлі кездеспеген. Менің жасым 45-те, ата-анаммен тұрамын, өйткені үй жағы қиын. Көлікті ипотекаға сатып алдым. Ата-анам көп көмектеседі. Балама тең уақытын бөлетін адамды әлі кездестірмедім. Расымен ел астанасы Мадрид, Каталонияның Барселонасы болсын, бала көтеріп жүрген әйелдерді жолықтыру қиын. Испанияда сәбиге қарағанда ит жетектегендер көп. Демографтардың өзі 14 жасқа дейінгі жеткіншектер саны 1960 жылы халықтың 27%-ын құраса. 2021 жылы 14, ал қазір олардың үлесі 11%-ке төмендегенін айтады. Қоғам қартайып барады. Евростаттың мәліметінше елде 45 жастан асқан әйелдердің үлесі басым. Жыл сайын бала туу көрсөткүчү 10%-ке төмөндөп отыр. Мұның экономикалық әлеуметтік себептері бар. Менің жеке көз қарасым бойынша испан әйелдерінің жұмыс пен жеке өмірінің арасындағы тепе-теңдікті сақтай алмауы басты себеп. Демографтар биліктен неке саясатын қалыпқа келтіруді сұрайды. Ол үшін зейнетақы жүйесінен бастап жұмыс күші, денсаулық сақтау және медициналық көмек әрі жалпы жанұялық құндылықтарды қолға алу қажет. Бала тәрбиесі де назардан тыс қалмауы тиіс. 2017-2021 жылдар аралығында Испанияда бала туу көрсөткүчү 1000 тұрғынға шаққанда 7,6 баладан келген. Бұл Европа бойынша өте төмен көрсөткүч, өйткені кәрі құрлықтағы орташа есеп 1000 тұрғынға шаққанда 9,3 баладан келеді. Ал бала туу көрсөткүчү бойынша ең төменгі екінші Италия, мұнда 1000 тұрғынға шаққанда 7,1 бала. Ал Ирландияда статистика мүлдем жаға ұстатарлық, мұнда 1000 тұрғынға шаққанда 12 балаға ғана дүниеге келеді екен. Аида Қыдырбай, Дмитрий Рогач, Хабар 24, Испаниядан.